Құрметті қазақстандықтар, әріптестер, ата-аналар, оқушылар. Сіздерді еліміздің басты мерекелерінің бірі Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күнімен шын жүректен құттықтаймын. 30 жыл бойы тарихы дамуда керемет серпіліс жасап, қазақстандықтар қуатты, серпінді, қазіргі заманғы мемлекет құру жолында бірлесе еңбек етіп келеді. Бүгінгі таңда бостандық, табыс пен жеңіс рухын бойына сіңірген жетістіктерімен Қазақстанымызды асқақтатып отырған жаңа ұрпақ өсіп келеді. Басты құндылық бұл біздің ортақ үйіміздегі бейбітшілік пен келісім. Әрбір үйге және әрбір отбасына денсаулық пен амандық, молшылық, тынышылық пен бейбітшілік тілеймін. Біз біргеміз. Дорогие казахстанцы, коллеги, родители, учащиеся, от всей души поздравляю вас с одним из главных праздников нашей страны – Днем независимости Республики Казахстан. 2021 год – это год, олицетворяющий собой особый период в жизни каждого из нас. Мы становимся свидетелями 30-летия со дня провозглашения независимости нашей страны. На протяжении 30 лет, совершив невероятный рывок в историческом развитии, казахстанцы сообща трудятся над созданием сильного, динамичного, современного государства. Сегодня подрастает новое поколение, впитавшее дух свободы, успеха и победы, которое своими творческими, интеллектуальными достижениями и добрыми делами прославляет нашу страну, наш Казахстан. Главное достояние – это мир и согласие в нашем общем доме. Желаю каждому дому и каждой семье здоровья, благополучия, достатка, спокойствия и мира. Вместе мы едины. 1991 жылы желтоқсанның 16-сында Қазақстан өз тәуелсіздігін жариялады. Осылайша әлем картасында Тәуелсіз Қазақстан атты жаңа мемлекет пайда болды. Оның тұңғыш президенті болып Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев сайланды. Сөйтіп, Қазақстан Коммунистік партия орталық комитетінің 15-ші пленум қабылдаған шешім қазақ қоғамына түбегейлі өзгерістер енгізді. Независимой страны – это великая награда. И после длительной борьбы все стало на свои места, как надо. И с каждым днем все лучше, лучше становится наша страна. Богаче жизнь, природа краше. Благословенна будь всегда. Любовь свою мы дарим Казахстану. И каждый год, ликуя с ним, мы отмечаем эту дату, ведь Казахстан для всех един. Oh Kazakhstan, I'm in love with you. Remember, Kazakhstan, you are great. Not in the field of battle past, but in green fields full of west. And forest gardens free of dust. I love you deeply, dear land. Your hills and rivers sent on strength, your songs and dances, lakes and seas, your beasts and fish, birds in trees. Your sunrise is a splendid sight, which gives me always such delight. Казахстанцы! Мы очень рады, что наша Родина стала независимой!